сөз жоқ, енді керемет маусым өткізді Ордабасы командасы. Міне биыл да чемпиондық атаққа таласып отыр. Чемпиондықтан басты үміткер команда назарларыңызда. Қонаққа келген Қызылорданың Қайсар командасы. Турнир кестесінде Ордабасы биыл да көш бастап тұр. Лайф кестеде міне Ордабасы бірінші орын 22 ұпай. Ақтөбе командасы әрине Ақтөбеде иық тірестіріп қатар келе жатыр. 22 ұпай. Бүгінгі ойынның төрешісі Айдын Тасыбаев, бас төреші көмекшілері Дмитрий Белоградов, Евгений Карлов, Нұрхат Үсенбаев және Бағдат Абдуллаев вар жүйесінде ысқырғы естіліп отыр. Команданың бас бапкері Александр Сиднев. Ал қонақтар бүгін Қайсар командасы мынандай құрамда алаңға шығып отыр. Қақпада 88-ші нөмірі Қайсар командасы ойыншылары алды. Және офсайт бар ма білмейміз. Қазір шабуылда Қайсар командасы және әзірге 0-1 деп айтайық. Әзірге 0-1. Қайсар командасы гол соғып отыр. Қазір көреміз. Айбар Жақсылықов вар жүйесі жұмыс істейді. Егер офсайт болса, төреші байланысқа шығады вар жүйесімен. Қазір соңын күтейік. Қалай десек те, әзірге Қайсар командасымен өте жылдам ұйымдастырылған шабуыл, қарсы шабуыл деп айтуға да болады. Әдем көтеріп отыр, бірақ қорғаныста қақпа бос қалды. Азамат Жомартов өте тамаша үлгірді қазір Азамат топқа. Қайталап көрейік міне. Қаназаш өте қауіпті шабуыл. Руслан Юденков соққы жасады қақпаға баспен. Бауыржан әдемі қазір финт жасап отыр және соққы. Міне айтқанымыздай, сол аяқпен тамаша соққы, бірақ қақпашы қайтарды. Бұрыштамадова қалай алдап кетті қазір, ия қарсы алдынан шыққан ойыншыны. Жасур соққы жасап отыр, өте қауіпті және есеп 1-1. Ордабасы таразы басын теңестірді. 1-1 есеп. Стандарттан керемет соққы жасалды Жасур Яқшибоев. Міне жанкер қуаныш осындай болады. Таразы басын теңестірді. Бірінші тайм басталды 8 минуттың арасында. Өзбекстандық легионер және бас бапкері команданың әрине бас бармақпен бағалап отыр бұл соққыны. Жасур Яқшибоев. Алла, антиқаһарман бұл Громыко. Дәл осы футболшы Бауыржан Исламханды аяқтан теуіп тоқтатты. Яқшибоев және Сүйінбаевтың соққысы. Доп Ордабасы командасында қалды. Бауыржан Исламхан! Бауыржан сәл қалды қазір. Қазір тағы бір қайталап көрейік. Тамаша соққы негізі. Крамыко ортаға, Юденков. Руслан пас беріп отыр. Міне Қайсар қазір сәл болғанда Қайсар екінші гол соға жаздады. Сол аяқпен қаушы. Тағы рет көтерді. Әуедегі допқа таласы. Дарбо гол соғып отыр. Ордабасы командасын алға шығарып 2-1. Ордабасы жанкүйерлер де бапкерлер де қуануда қазір. Және Ордабасы футболшылары Дембо Дарбоны құттықтауда. Есеп 2-1. Мына жақта Жомартов та қуанып отыр. Азамат қалай алып кетті қазір. Ереже бұзған жоқ ең бастысы. Қақпашымен бетпе-бет шықты. Міне мүмкіндік қазір. 4-3 шықты Ордабасы командасы. Дарбо Әбікенге. Айбол. Ұзақ ойланды Айбол. Ұзақ. Жылдамдық керек қой бұл жерде. Немесе қайта пас беру керек пе Дарбоға? Дарбоның өзі де тепсе негізі бір мүмкіндік болған сияқты еді. Жоқ, Дарбо жомарттық танытып отыр. Әбікенге беріп отыр. Қайталап көрейікші. Аяқтың сыртымен қапталдан қосады. Ордабасы командасында өте жақсы әрине. Уақыт соза түсуге бұл тамаша мүмкіндік жоқ. Төреш қарамады. Айдын Тасыбаев матчты аяқтап отыр. 2-1 есебімен Ордабасы командасы жеңіске жетіп отыр.
25 упай эншилет бул команда. Актөбөдө 22, Кайратта азырге 21 лайф кеседе.